Не айтарын білмеді бір итті көрді. А чё собака до сих пор здесь? Байлап қой деді. Қойша, көршіңмен тату бол деген. Сол енді бір итке бола Ришатпен қырылып жүрем ба деп. Ақтөсті өмірімде бірінші рет байладым ғой байғұсты. Ана иттің өзі маған не тоғарады ғой. Сондайды Ақтөске айтма, кешке босатып жіберем, уайымдамашы деп жатыр. Сөйтіп жұма өтті, жетшелпек таратты, өйттік бүйттік, әйтеуір жұма өтіп, кешке ұйқыға кеттім. Екінші күні таңғы 5-те тұрып алдым. Білмеймін, ұйқым келмейді, әншейінде тұрғыза алмайтын. Тұрып алып 5-те жүрмін, жаздың күні күн жап-жарық. Тыныштық па осы деп далаға шықтым. Шықсам Ақтөс жоқ. Байланып тұрған Ақтөс жоқ. Бір ойым Ришат алып кетті ма деп ойлап тұрмын. Бір ойым ойлап қоям, Ришат не істейді оны құрсын. Қарап тұрсам, анандай жерде Ақтөс арт жақтан жүгіріп келе жатыр. Аузында қоян. Шошып кеттім. Көз алдында Ришат тұрғызы бар ғой. Ришаттың қандай екен білем. Күн сайын итті байла, бүйші аузында қоян алып жатыр. Ишана байғыз өліп қалған. Құлағы жер сүйреп келатыр. Батпақ, балчық ана қоян. Аузынан жұлып алдым. Не істеймін енді құрсын? Сасқан үйрек артымен жүзейді деп. Алдымда ана қоянды жудым ғой, не істеймін енді құрсын? Жуып, тазалап, бірінші рет өмірімді қоян жуып тұрмын ғой. Не то что жуып тұрмын, қолыма ұстап тұрмын. Алып, жуып, тазалап, сүртіп, Ришат ұйықтап атқанда ауласына кірдім де, қоян тұратын қорасы бар өзінің. Соған апарып есігін ашып, ішіне тастадым да, сыртынан жауып кетіп қалдым. Өзі өліп қалған екен деп ойласын деп. Сөйтіп үйге келдім, ал ұйықтай енді, ал ұйықтай аласың ба? Преступление істеп келіп отырсың ғой. Былай дүмбекшіп, әйтеуір бір ұйықтап кетпін әйтеуір. Сағат 10-да тұрдым, тұрып алып Ришат келмесе екен, Ришат келіп қалмаса екен деп жүрмін ғой енді, уайымдап. Кімді айтсаң сол келеді деп, бір кезде Ришат келіп тұр. Түрі сұп-сұр, көз шығып кеткен. Чот не то, менде не то. Екеуміз бірімізге қарап тұрық, не то. Бір кезде маған бүй дейді, Тұрсынбек дейді. Ау десем, жетшелпек қалай пісіреді? А что случилось десем? Представляешь дейді. Кеше бір қояным өліп қалған дейді. Арт жаққа апарып көміп тастап едім ғой дейді. Таңертең тұрсам, қорасында жатыр дейді. Еще чистый дейді. Я сам в шоке. Как это деп қояды? Сосын Ришатқа айттым, жетшелпек не үшін пісіретін түсінген шығарсыз енді біздің. Біз специально осылай жамандықтың алу үшін жетшелпек пісіреміз. Мен саған рецептін берем деп қоям ғой жаңа. Енді мен әкеліп тастадым деп айтпаймын ғой енді құрсын. Сөйтсем біздің Ақтөстің кінәсі жоқ екен байғұстың. Ол арт жақтан өзі қазып алып үйге тамағын алып жатыр екен. Оны мен апарып тастап тұрмын ғой, қайдан білейін, ол ұрлап алып келген шығар.